Астана опера театрының үлкен залында гала-балет өтті. Сахнада труппаның жетекші солистері, отандық балет өнерінің жұлдыздары Бахтияр Адамжан, Айгерім Бекетаева, Әнел Рүстемова және Арман Оразов өнер көрсетті. Гала-балет өнерсөр қауымды жаңа есімдермен де таныстырды. Бағдарлама аясында София Әділханова, Қанағат Руслан, Ағарыс Бейбарыс және Диас Құрманғазы сынды театрдың жас артистері алғаш рет үлкен сахнада өнер көрсетті. Наша программа бағдарламамыз алуан түрлі. Менің негізгі мақсатым труппадағы барлық артистерді жұмыс істеуге шабыттандыру үшін осы бағдарламаға қатыстыру болды. Тағы да айта кететін жайт, бүгінгі концертте біз бұған дейін көрсетпеген нөмірлер де болды. Концерттік бағдарламаның көркін әсіресе келтірген белгілі классикалық балеттерден үзінділер болды. Артистер алғаш рет Пунидің Станила балетінен Венецианский карнавал падедесін ұсынды. Сондай-ақ Спартак, Аққу көлі, Корсар сынды өнерсүйер қауымға жақсы таныс спектакльдерден үзінділер сахналанды. Қазақстан Республикасының ұлттық музейінде мейірім әлеуметтік жобасы аясында арнайы білім беруді талап ететін балаларға арналған шығармашылық баспалдақ берекелі алтын күз тақырыбында сабақ болып өтті. Мы будем стараться. Біз әр балаға үлкен назар аударамыз. Олармен көбірек сөйлесуге тырысып, түрлі жұмбақтарды бірге шешіп, мақал мәтелдерді еске аламыз. Біз балалардың шығармашылық тұрғыда дамығанын және сабақтардың мейлінше қызықты болғанын қалаймыз. Музейлік сабаққа қасиетті жол оңалту орталығының балалары қатысты. Негізгі мақсат оқушыларға табиғаттың төрт мезгілінің өзіне тән ерекшелігі, жақсылығы болатынын, соның ішінде күз мезгілінің алатын орнын түсіндіру арқылы, муляждар нұсқасына қарай отырып, мүсіндеу дағдыларын ермексазды көкөністің түсіне сәйкес таңдай алуға үйрету болды. Қасиетті жол оңалту орталығынан 12 балаға келеміз деп айтқан. Енді қазір жағдайға байланысты көреміз. Қанша бала келетін? Мүмкін 12 келетін, одан да көп келуі мүмкін. Біз көбінесе онлайн қазір карантинге байланысты онлайн жасаймыз. Соған байланысты көреміз. Мұндай сабақтар балалардың танымдық, шығармашылық қабілетін арттырып, өз ойын ашық айтуға және ойлау сезімдерін дамытуға көмектеседі дейді ұйымдастырушылар. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейінде акварельді фреш көрмесі өтті. Экспозицияда қазақстандық үздік акварельшілерінің 100-ден астам еңбектері ұсынылды. Акварель минималды құралдар мен максималды мәнерлілікті қолдана отырып, әлемді барлық түстерде нәзік түрде көрсете алады. Бұл жеңіл қозғалмалы кескіндеме, ол ерекше шеберлік пен шыдамдылықты қажет етеді. Акварельмен жұмыс істеу барысында оның қағаз бетіне қалай түсетінін алдын ала сезіп отыруын керек. Бұл бояу өте мөлдір келеді. Ауқымды, жарқын, жайдар акварельді еңбектер қазақстандықтардың қазіргі көңіл күйін, яғни өмірге, жақсылыққа, бейбітшілікке деген сүйіспеншілігін өте керемет жеткізе алды деп санаймын. Көрмеде пейзаж, портреттер, натюрморттар, сюжеттік және дерексіз композициялар ерекше орын алады. Архитектуралық сюжеттер, этникалық мотивтер және адам өмірі. Мұның бәрі акварель суретшілерінің жұмысында көрініс табады. Акварель техникасы суретшілер мен осы өнерді бағалаушылар үшін әрқашан тартымды болып қала береді.